Көші-қон заңнамасын бұзушыларға шара қолданылуда. Соңғы уақытта Қарағанды облысының көші-қон қызметі шетел азаматтығын алған қазақстандықтарға қатысты заң бұзушылықтарды анықтау жұмыстарын күшейтті. Сарыарқа халықаралық әуежайында желілік полиция қызметі мен ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметі бірлесіп тексеру жүргізуде. Жыл басынан бері Қарағанды сұрыптау станциясындағы желілік полиция бөлімі мен көші-қон қызметінің бөлімшесі көші-қон заңнамасынан бұзу бойынша 189 әкімшілік хаттама толтырды. Олардың 105-і қос азаматтықты уақытында хабарламаған үшін жазаланған. 63 азамат елден шығарылды және оларға 5 жыл мерзімге Қазақстан аумағына кіруге тыйым салынды. Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес шетел азаматтығын алған азаматтар 30 күн ішінде бұл туралы көші-қон органдарына хабарлап, қазақстандық жеке куәлік пен төлқұжатын тапсыруға міндетті. Көші-қон қызметі елге кіріп-шығу ережелерін бұзған азаматтардың жауапкершілігін арттыру мақсатында жұмыстарын жалғасуда. Көші-қон қызметі елге кіріп-шығу ережелерін бұзған азаматтардың жауапкершілігін арттыру мақсатында жұмыстарын жалғастыруда. Қарағанды сұрыптау станциясында желілік полиция бөлімінің көші-қон қызметі бөлімшесі мен ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметі мен көші-қон заңнамасы саласындағы құқық бұзушылықтарды анықтау бойынша Қарағанды қаласының Сарыарқа халықаралық әуежайында жұмыстар жүргізілуде. Жыл басынан көші-қон қызметі бөлімшесі мен көші-қон заңнамасы бұзған үшін 189 әкімшілік хаттаманы толтырды. Қарағанды облысының көші-қон қызметі шетел азаматтығын алған азаматтарға заң талаптарын қатаң сақтауға шақырады. Азаматтық ауысқаннан кейін көші-қон органдарына уақытында хабарлап, құжаттарды тапсырудың маңыздылығы тағы да еске салынады. Бұл шаралар елдің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге және заңдылықты сақтауға бағытталған, дейді мамандар. 5 жыл мерзімде Қазақстан Республикасының аймағына шектеу қойылды. 25 миллион теңгеден астам айыппұл салынды. Қарағанды сұрыптау станциясында желілік полиция бөлімінің көші-қон қызметі бөлімшесі Қазақстан Республикасының заңнамасында белгіленген мерзімде шетел азаматтығын алу фактісін уақытылы хабардар ету қажеттілігін ескертеді. Шетел азаматтығын алған күннен бастап шетел азаматтары Қазақстан Республикасының елшіліктеріне көші-қон қызметтері және республиканың басқа да уәкілетті органдарына күнтізбелік 30 күн ішінде Қазақстан Республикасының жеке куәлігі мен паспортын тапсыруға тиіс. Шетел азаматтығын алу кезінде Қазақстан азаматтарының заңды сақтауы аса маңызды. Көші-қон заңнамасын бұзу жағдайында айыппұлдар, елден шығару және елге кіруге шектеу сияқты қатаң шаралар қолданылады. Әрбір азаматтың ел заңдарына адалдығы қоғамның тұрақтылығының кепілі. Бұл бағытта Қарағанды сұрыптау станциясындағы желілік полиция бөлімінің көші-қон қызметі бөлімшесі жұмыстарын күшейте бермек. Жарылғап Жағыпар, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна.